енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ ұлттық банк жыл соңына дейін базалық ставканы көтеруі мүмкін сөйтіп жылдық инфляция 18 пайызға дейін болмақ бірақ әзірге нарықтық қалай құбылатынын дөп басып айту мүмкін емес қаржыгерлер қауымдастығының сарапшылары себебі валюта нарығына бірнеше фактор әсер етеді әсіресе аймақтағы геосаяси ахуалға байланысты теңгенің қаншалықты әлсірейтінін болжау қиынға соғып отыр ал рубль қазір нарықтық валюталар қатарына жатпайды сол үшін қандай да бір болжам жасаудың өзі артық Долар болса ел бюджет үшін қолайлы бағамда тұр сондықтан жыл соңына дейін әргетсе кетсе үш пайызға ғана қымбаттауы мүмкін екен ұлттық банк әзірге базалық ставканы он төртте пайыз деңгейінде қалдырып отыр ал жылдық инфляция 16 алты да пайыз бірақ қазан 90 айларында бұл сандар өзгеру мүмкін сарапшылар оған ішкі сыртқы бірнеше фактор әсер етпек алайда нарықтың нақты қалай құбылатынын айту қиын мәселен қазір доллар орта есеппен 480 тенге теңге көлемінде саудаланып жатыр бюджетке бір доллар 460 тенге теңге деп енгізілген сондықтан бұл ел бюджет үшін қолайлы болып отыр ресей өзішінде ішінде рубльге деген сұранысты қадағалағандықтан ол нарықты валюта қатарына жатпайды демек аймақтағы геосаяси ахуал ушығып кетпесе теңге бір доллар үшін жыл соңында 490-495 теңге көлемінде болмақ яғни үш пайызға құнсызданады егер жағдай күрделенсе ұлттық валюта бағамын болжаудың өзі мүмкін болмайды дейді сарапшылар люди говорящие там курс будет долларды 500-550 теңге болады деп болжам жасау үшін көріпкел болуға қажет себебі саналы адам белгілі бір директорге сүйенбей тұрып сезіп не біліп қоюы ақылға сыймайды мысалы бағам дегеніміз мұнай тұтынатын тауарлар импорты экспорты болжам қоғамдағы дүрлігі. яғни бәрі әсер етеді ал біз қазір жағдай бұдан да қиындап кетуі мүмкін екенін есепке алуымыз керек сондықтан еркін айналымдағы теңге әлсіреуі де керісінше нығаюы да ғажап емес экономистер дәл қазір белгіленген санаттар бойынша инфляция деңгейі жиырма пайыздан әлдеқашан асып кеткен деді яғни азық түлік тауарлары мен тұрғын үй нарығындағы бағаның көтерілуі осының қарапайым ғана мысалы болып отыр ал базалық ставканы көтеру бұл үдеріске тоқтам бола алмайды себебі ел импортқа тәуелді сол үшін үкімет отандық өндірістің үлесін арттыруға күш салуға тиіс айтуынша әр облыс ірі мегаполистерде болсын шаруалар өнімін сақтайтын қоймалар салынуы қажет сол кезде фермерлер бар өнімін маусымында арзан бағаға сатып жіберуге асықпайды бәрі қоймада тұрады тапшылық та болмайды баға да тұрақтанады ішкі қажеттілік өтеледі қазіргі таңдағы мемлекеттен айналып жатқан қаражаттың барлығын күштің барлығын өзіміздің локомотив секторларымызға бөлуіміз керек сол кезде ғана біз ішкі нарықты кем деген кезде тауар позицияларынан алпыс жетпіс пайызға қамтамасыз еткен кезде бізде инфляция төмен болады сарапшылар қазір қазақстандықтар биліктің талай жылғы жалған статистикасының зардабын тартып отыр деді мәселен осы уақытқа дейін халық елді үкімет қантпен толық қамтамасыз ете алады деген ертегіге сеніп келді бірақ тапшылық басталғанда өндірістің жоқ екені анықталып отыр демек отандық өндіріске қолдау көрсету кезек күттірмес мәселенің бірі нұрболат жанабекұлы ринат әбілқайыров информбюро алматы